қызметкерлердің еңбек құқықтарының қорғалуы басты назарда болуы тиіс. Осы мақсатта облыс әкімдігі мен Қазақстан Республикасы кәсіподақтары федерациясы республикалық кәсіподақтар бірлестігі ортақ келісімге келді. Меморандумның мақсаты бес әлеуметтік бастаманы қолдау және іске асыру. Сондай-ақ тұрғындардың табысы мен тұрмыс сапасын арттыра отырып, қызметкерлердің әлеуметтік экономикалық және еңбек құқықтары мен мүдделерін қорғау жүйесін дамыту. Қол қойған меморандумға сәйкес тараптар өздерінің құзыреті шегінде екі жақты ынтымақтастықтың құқықтық базасын кеңейтеді. Еңбек ұжымдарындағы заңдық нормалардың сақталуына мән береді. Жұмыс беруші мен қызметкердің арасындағы шарттардың орындалуына бақылау жасайды. Қолданған шараларының нәтижесімен 80 артық кәсіпорынның 1800-ден астам жұмыскерлеріне 180 миллион теңге жалақы қарызы төленген. Өткен жылы облыс бойынша 59 жазатайым оқиғалар тіркеліп, 41 оқиға еңбек қызметін байланысты деп танылып, арнайы тергеп, тексеру материалы құқық органдарына жолданған. Облыс бойынша әлеуметтік шиеленістің алдын алу, штат санын қысқарту, жұмыс орнын сақтау мақсатында қызметкерлердің еңбек құқықтары мен кепілдіктерін қамтамасыз ету мәселелері жөнінде ынтымақтастық туралы 2978 кәсіпорындармен біз меморандумға қол қойдық. Жан жақта жасалып жатқан ұжымдық шарттар қалай орындалып жатыр, қай деңгейде орындалып жатыр, әлеуметтік жағдайлары толық сақталып жатыр ма? Одан кейін әр мекемеде қауіпсіздік деген бар, еңбек қауіпсіздігі. Осы мәселесі қатаң сақталып жатыр ма, қатаң қаралып жатыр ма осы мәселе. Сонымен бірге жалақыны уақытында төлеу, осы еңбек адамдарын, бүкіл еңбек құқықтарын қорғау мәселесін осы меморандум аясында біз бірігіп әкімшілікпен жұмыс жасаймыз.